Сәлем достар, кейде біз ақпараттарды, яғни сабақтан берген жаттау, тапсырмаларды жаттай алмай кетеміз. Сол үшін не істеу керек деген жайлы көптеген сұрақтар пайда болады. Бүгінгі видеода сол жайлы айтатын боламын, яғни қалай жылдам еске сақтау керек жайлы кеңестермен, ақпараттармен бөлісетін боламын. Жайғасып отырыңыздар, біз бастаймыз. Ең бірінші достар, әрине де өзінің есте сақтау қабілетін қашан жақсы болатынын білуің керексің, яғни уақыты. Таңертең болсын, түсте болсын, кешке болсын, сол уақытта ақпараттарды жаттасаң болады. Яғни сол уақытта сенің миың жақсырақ жұмыс істейтін деген сөз. Сол үшін сол уақытты білгенің дұрыс. Келесі ол жаттайтын кезде дауыстап жатта. Кейін соны бөлшекке бөліп тастап, қайталап ретімен айт. Яғни бөлшекке бөлу арқылы сендер жылдам жаттай аласыңдар. Мен бұл кеңесті өзім күнделікті қолданам, сол үшін менде айтқанымды істесеңдер болады. Ең тағы бір күшті әдіс ол диктофонға жазып түні бойы тыңдау. Тек повторениеге қоюды ұмытпа. Себебі түні бойы тыңдасаңдар, онда миға жақсы жатталады және де бір күштілігі тез жаттап алатын боласыңдар. Айтқан затты көзге елестету. Бұл процесте өте тиімді, яғни визуализация секілді. Көзге елестетсеңдер, ақпаратты жылдам еске сақтап аласыңдар. Яғни сол көзге елестету арқылы сол елестеген нәрселеріңді қайта еске түсірсеңдер, онда ақпарат та сендердің миларыңа, естеріңе, яғни түсетін болады. Кесте, графикаларды пайдалан. Сонда сен біріншіден көзге оңай көрінеді, ал екіншіден тез еске сақтап алатын боласың. Және де кесте графикалардың бір пайдасы экзамен, дайындық, тест кезінде жай ғана көзіңді бір жүгіртіп өте салатын боласың, яғни ақпараттар бірден есіңе түсе қояды. Және де конспект жазған кезде осындай бір маркерлермен керекті, яғни пайдалы бір маңызды деген жерлерді сызып қоюға болады. Яғни ол тоже ақпаратты еске сақтаудың бір жолдары, яғни сол түс еске түссе сендерге, онда ақпарат та естеріңе түседі. Кесте графика демекші шағын суреттерді салып еске сақтауға болады. Әдемі сурет салудың қажеті жоқ, яғни өздеріңе түсінікті ететін мини суреттерді салып қойсаңдар болады. Бұл тоже ақпаратты есте сақтауға көмектеседі. Ақпаратты дәптерге жазудың ең оңай жолы ол Mind Maps-ты пайдалан. Яғни Mind Maps дегеніміз ортасында тақырыбы жазылады және де шет-шеттеріне түрлі ақпараттар, яғни сол тақырыпқа байланысты ақпараттар жазылады. Міне осындай үлгілер бойынша жасаңдар болады. Компьютерге, дәптерге, қағазға да жаза бере аласыңдар. Және достар, ең соңғысы ақпаратты ұйықтар алдында қайталаңдар. Яғни іштерінен 5-6 рет қайталап шықсаңдар, соның өзі жеткілікті. Міне достар, осымен видеомыз аяқталды. Яғни мен сендерге ақпаратты қалай жылдам еске сақтау керектігін жайлы кеңестеріммен бөлістім. Егер де міндетті түрде ұнаса, лайк басып, маған тіркелуді ұмытпаңдар. Барлықтарың келесі видеода кездескенше.